16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Тәуелсіздігімізге қол жеткізген ширек ғасыр ішінде еліміздің батыс өлкелерінде Алла Тағалаға мінәжат ететін көптеген мешіттер тұрғызылды. Әсіресе Атырау облысының барлық аймақтарында күмбезі жарқырап, мұнаралары мен мұндалаған ірі құлшылық орындары салынды. Аудан орталықтарында бой көтерген Қажымұқан, Мақат, Дассор, Бәйтерек, Темірәлі, Ат-Тақуасында зәулім мешіттер рухани тұрғыдан сусап отырған халықтың иман қажеттілігін қанағаттандырды. Қарт Каспийге жақын маңнан бой көтерген осындай құлшылық үйлерінің бірі Құлсарыдағы Жылой мешіті. Мешітімізде екі қабаттан тұрады. Мешітіміз мынау 1995 жылы ашылған бұл мешіт. Алғашқы мешіттерден болып ашылды. Себебі тәуелсіздік алғаннан кейін осы алғашқы осы батыс өңіріндегі алғашқы ірі мешіттердің бірі болып есептелді. Сол кезде 95-те кейіннен барып басқа да мешіттер бой көтерді. Алғашқы мешіттерден болып есептеледі. Сол үшін 2015 жылы бұл мешітке 20 жылдық мерейтойы болды. Сол 20 жыл толуына орай біздің аудан әкімшілігі және жергілікті кәсіпкерлер аудан халқы қолдап осы мешітті ұлғайтып, қазіргі уақытта мешітіміз кеңейді. Аллаға шүкір, мешітіміздің сыйымдылығы 2000-ға жуық адам келіп жұма намаздарына жығылып жатады. Мешіт қызметі. Аудандық Жылой мешітінде 12 адам тұрақты түрде қызмет атқарады. Мұнда негізгі имамнан өзге екі көмекші имам, шәкірттерге тәрбие үйрететін 3 ұстаз, тұрғындарды әр күні 5 рет мешітке шақыратын азаншы, түнгі уақыттарда аллуын қарауылдайтын күзетшілер, мешіттің іші сыртына мән беретін тазалықшы және шаруашылық жөніндегі мамандар қызмет етеді. Осы 1988 жылдардың шамасында тәуелсіздіктің желі жаңа-жаңа есіп атқан уақытта сол кезде Қазақстанда Шарайна деген бір телевизияда бір сондай ақпарат хабар жүргізетін хабар болатын. Сол Шарайнадан бір күн телевизор қарап отырған мезгілім Алматыдан Қарағанды қаласынан мешіт салынып жатыр деп көрсетіп жатты. Сосын мен өзімнің өз жолдас жігіттерім бар еді. Осы биліктің саласында жұмыс жасайтын соларға бір бәріміз жиналып отырғанда айттым. Осы нағыз Қазақстанның ішінде ешқандай қазақтың ең жоғары көп тұратын проценті осы біздің өлке. Бұл жерде біз неге мешіт салмаймыз? Анау қазақтың аз тұратын жақтарында мешіт салынып жатыр Қарағанды, Алматы. Бұл кезде мына біздің теңіз кеніші жаңа-жаңа ашылып, бұл жерде үлкен ақшалар жұмыс жасап жатқан болатын. Сол кезде сол мешіт неге салмаймыз деп. Сосын жаңағы сол 90 жылдан бастап бір осы не көтеріп, үндеу көтеріп осы мешіт салу жөнінде. Соған жаңағы Ислам қоғам деген қоғам құрылды. Имам саптың алдында тұрушы, жамағатты басқарушы деген ұғымды білдіреді. Имамға артылар жүк те ауыр. Әсіресе шалғай ауылдарда мешіт қызметкерлері болу оңай шаруа емес. Жылой мешітінің бас имамы Арман Әділбекұлы есімді азамат. Шариғи ілімі жоғары. Бұдан бұрын да дін саласында қызмет еткен. Арман имам Жылой ауданы халықтарының арасында да, Құлсары тұрғындарына да өте сыйлы имамдардың бірі. Имамдық қызмет ол өте үлкен жауапкершілікті қызмет. Себебі оның жауапкершілігі тек бұл дүниеде емес, ақыретте де жауапкершілігі үлкен. Себебі артында мыңдаған адам үйіп тұрады. Солардың үйіп тұрған уақыттағы намаздағы жауапкершілігі, әртүрлі адамдар мешітке әртүрлі жағдаймен келеді. Бір адамдар мұқтаж болып келеді, бір адамдар жаңағы моральдық түрде шаршаған болып келеді. Оларға жылы сөз керек болады. Міне, және имамның қызметі тек онымен бітпейді. Қоғамдық байланыс, Бұхара халық бар. Міне, солармен байланыс жасап, олардың барлығына да имам жалпы халықтан мешіт халықтан бөлініп қалмау керек. Қашанда халық мешіт барлығы бір ұғым болып бірлесіп қызмет жасау керек. Себебі мешітке біз бармаймыз деп Бұхара халықтар ол мешітті итермеу керек. Мешіт ол қашанда қадірлі орын. Әрбір адам үшін мешіттің орны биік болу керек.
ол имандылық ордасы, ол білім ордасы, рухани орда. Солай деп сенген халықтың әрбір имам сенімінен шығып, жақсы адал қызмет жасау керек деп ойлаймын. Мешіт сәулеті. Жылой аудандық мешіті 1995 жылы салынған. Жобасын Сәтиев есімді сәулетші жасап, құрылыс жұмыстарын Прикаспий Нефтегазстрой және Қазпромства мекемелері жүргізді. Ал құрылысқа кеткен қаражатты Жылой аудандық әкімдігінің қолдауымен жеке кәсіпкерлер көтерген. Сонау 1992 жылдары осы құлсардан мешіт салу керек болды. Ең әуелі мешіт салғанда мешітті қалай қарап саламыз, мешіт құблаға қарайды ғой деген әңгімелерден басталды. Сол әңгіменің арты құлсардағы ең қолайлы жер осы қазіргі біз отырған жеріміз деп табылды. Осы жерлерге көптеген азаматтар дұрыс ой пікірлерін айтты. Соның арқасында мешіт салынды. Мешіт салғанда сол кезде бұл бір қоғамдық формацияның екінші қоғамдық формацияға ауысу қиын кезеңі 8 трест болған жылойда. Сол 8 трестің ішінен Прикаспий Нефтегазстрой дейтін трестті осы жұмыстың нөлевой циклын өз қаражаты есебінен бастауға ынта көтерді. Бастапқыда 300 адамға арналып тұрғызылған мешіт ғимараты бірнеше рет кеңейтілді. Мұнда негізгі, яғни ерлер залы, әйелдер залы, имам молдалардың бөлмесі бар. Бас мұнарасының биіктігі 15 метрден асып жығылады. Үлкен бір отар деген ақсақалымыз болды. Ол кісі сол 90-ға жақындап 95-96 жылдары өнер болып кетті. Сол кісі көненің көзі сондай бір шежіре ақсақал болатын. Сол кісінің айтуы бойынша революцияға дейін бұл жерде 27 мешіт болған екен. 27 мешіт болған екен. Сол 27 мешіттің бәрі сол уақытта ауыл балаларына көзін ашатын, ілім үйрететін сол мектеп орталары болған, өзінің молдалары болған, жақсы ілімді. Бірақ кешегі солақай саясаттың кесірінен ол мешіттердің бәрі жермен жексен болып құлатылып, сол имамдардың бәрі жер аударылып, қудалауға түскен. Соның ішінде қазіргі заманда бұзылмай қалғаны біздің құлсардың іргесіндегі дүйсеке хазіреттің мешіті сақталып қалған. Сосын 90-шы жылдардың аяғында қалпына келтірілген Бекет атаның ақ мешіті. Иә, қалған мешіттердің бәрі жермен жексен етіп құлатылған. Мешіттегі құлшылықтар. Ширек ғасыр ішінде құлсары қаласының халқы көптеген құлшылықтарын осы мешітте өтеп келеді. Әрине, аллүйінде орындалатын негізгі ғибадат 5 уақыт намаз. Намаздардың қайсы бір болмасын, мұнда жамағатсыз оқылған емес. Мешіттің қақпасы жаратушыға құлшылық қыламын деген әрбір кісіге айқара ашық. Мешітімізде уағыз насихат жұмысы тұрақты түрде жүргізіледі. Қазір уақытта 5 намазында біз хадистер оқимыз, және құптан намазында уағыз бекітілген тақырыптағы кітаптар бойынша уағыз насихаттар жүргізіледі. Адамзаттың асыл тәжі деген отбасы ғылым қалы тақырыптарынан біз үнемі сира сабақтарынан пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өмір тарихтарын жамағатымызға айтып, құптан намазында уағыз жүргіземіз. Және бұл күнделікті уағыз жүргенің өте пайдасы өте көп. Себебі жамағаттар қазір уақытта сол интернеттерден, түрлі-түрлі әлеуметтік желілерден уағыз тыңдағанша, осы жергілікті өзіміздің имамдардан уағыз тыңдағанын біз жақсы көреміз. Біз жамағаттарымызға да үнемі осылай ескертіп отырамыз. Ол әртүрлі қазір уақытта сайттарға, түрлі-түрлі әлеуметтік желіге кіреді. Оның артында күмәнді уағыздар болуы мүмкін, адастыратын уағыздар болуы мүмкін. Міне осындайлардан аулақ болып, дәстүрлі жолдың осы мешіттердің имамдарын тыңдағанын біз жақсы көреміз. Атақоныс мешітте жақсы, 5 уақыт намаз оқимыз, ораза ұстаймыз, қажыға барамыз. Жасым 98-де 3 рет қажыға бардым. Шүкір жақсы, осы мешітте күнбегін келіп кетіп тұрамын, намаз оқимын, ораза ұстаймын. Аллаға шүкір, халқым жақсы, халқыны басқарып отырған бастық жақсы, бәрі жақсы. Бұндай мешіт көп жерде жоқ. Мынау деген үш рет қайталанып салынған мешіт, көп еңбек етті.
Әуелі кішкентай ет, адам сыймайтын ет, үш рет кеңесілді осы. Қазір үлкен мешіттердің қатарында. Мына бас имамымыз Арман деген жігіт осы көбеңбе кетті. Осы мешітке келгелі. Жаңа салғаннан да артық болды. Мына бұзып қайта салған деген үлкен қиын болады. Соның бәріне де бастама облыстан ауданның әкіміне имандары келіп, рұқсат етіп үш рет қайталанып салынды. Мешіттегі дәрістер. Ал үйлері сырт келбетімен емес, мұнда келуші жамағатымен көрікті. Әлім ғылымға ден қойған мешіттердің жасап жатқан қызметі орасан зор. Сондай құлшылық орындарының бірі осы Жылой мешіті. Мұнда келіп дәріс алатын кісілердің қарасы мол. Әсіресе әйел жамағатына арналған сауат ашу үйірмелері бұл мешітте жандана түскен. Қазіргі жағдайда өзім мешіттен білім алып отырмын. Себебі ол енді бес мезгіл намазды үйден оқып отырса да болады. Дегенмен де біздер енді Аллах тағала аятты жаттатқызып намазға жығылғанмен де ары қарай сол білімнің әріптерінен бастап жазылуын, одан әлі оқылуын, Құранға ары қарай түсіп терең білімді тереңдету мақсатында осы мешіттен сабағын алып отырмын. Аллаха шүкір, әрине осы ораза айы бәріңізге мүбәрәк ай болып қабыл болсын. Рамазан айы өте жеңіл. Алла тағаланы өзінің бірінші жаңағы нәсіп етіп өзінің ризашылығымен ұстаған адамға әр күнде жеңілдігі болады. Себебі мен өзім аяқсыз, қолсыз, сөйл тілсіз қалған адамның бірімін. Екі ай уақыттың ішінде, екі ай емес, осы 11 күн болды мен ораза тұтқалы бері. Аллаһқа шүкір, қазір енді өз аяғыммен келіп жүріп, сол жаңағы мешіттегі ұстаздардан білім алып жатырмыз. Бәксезім Салтанат деген ұстаздарымыз өте дәрежелі, білім өте жоғарғы дәрежеде оқыған ұстаздарымызға мың алғыс, және мешіт имамы Арман ұстазға да мың алғыс айтамыз. Осындай алдағы уақытта да жаңағы дәрістері көбейіп, осындай жаңағы енді ол қазір енді былай айтқанда Алланың жолына түскен, кім-кімге де дін жолына түскен өте сауапты жағдай деп ойлаймын өз басым. Жылой мешіттерінің қызметкерлері жаз айларында мектеп жасындағы балаларды да мешіттегі дәрістерге тартады. Діни сауат ашу курстарына арналып, мешіт аулаларынан арнайы сыныптар жасақталған. Соңғы жылдарда мешітке келіп, Құран дәрістеріне қатысқан жас жеткіншектердің санында есеп жоқ. Құранға қатысып жүрген балалар ең аз дегенде Құран кәрімнің бірнеше сүресін жаттап үлгерген. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бір мәлімет бере кетейік. Діни сауат ашу үйірмелері еліміздегі әрбір мешітте толықтай тегін жүргізіледі. Үлкен ілім мұрдасы болып саналатын Жылой мұсылмандар мешітіндегі Құран дәрісіне күн сайын келіп қатысуға болады. Таңғы дәрістердің уақыты сағат 10:00-ден 12:00-ге дейін. Ал түстен кейінгі және кешкі сабақтар бесін мен асыр намазының аралығында және ақшам намазынан кейін ұйымдастырылады.